Шарал авиациялық эскадрильясында жоспарлы түрде бір жақты ұшу тактикалық жаттығу өтті. Шар аясында авиаторлар Шарал Ақтоғай бағытында 300 шақырымдық автомобильді маршқа шығып, түрлі тапсырмалар орындады. Сонымен қатар әскери топ Қызылағаш авиациялық полигонында 4 бірдей тікұшақтың көмегімен авиациялық іс-қимылдарды жүзеге асырды. Оқу жаттығуға Жетісу барысы әскери бөлімде қатысты. Шарал эскадрильясы Қазақ-Қытай шекарасындағы бірнеше отрядтардың ұшуын қамтамасыз етеді. Бұл экипаждар 50 мың сағаттық ұшу жоспарын орындады. Олар лаңкестікке қарсы және құтқару іс-шараларына тұрақты қатысады. Ұшқыштар Ауғанстандағы әскери іс-шаралар кезінде де батылдық пен батырлық үлгісін көрсете білді. Ми-8 және де Ми-171 тікұшақтарымен авиациялық қырып жою құралдары қолданысқа алынды. Қолданыс кезінде ұшқыштар мен тікұшақтар тарапынан авиациялық техниканың ақаулығы және олардың қауіпсіздік шараларын бұзу салдары болған жоқ. Жеке құрам және авиациялық техника іске жарамды.